Бил алматылықтар жаңа жылды аяз атасыз қарсалатын болды. Ал үйіне 10-нан артық қонақ шақырғандарға айыппұл салынады. Бұл Алматы қаласының бас санитария дәрігерінің талаптары. Ал ертеңнен бастап елімізде карантин күшейтілмек. Көпшілікке қойылған талап мұнымен шектелмей тұр. Мамандар жаңа жыл қарсаңында өзге де қауіптерден сақтанып жүру керектігін айтып, жұртшылыққа кеңес берді. Төтенше жағдай мамандары жаңа жыл мерекесіндегі қауіпсіздікті шыршаны дұрыс орнатудан бастауға жеттейді. Шырша үйдің төбесімен қабырғаларына 1 метр жетпей, безендірілген шамдардың кернеуі 12 вольттан аспауы керек екен. Сондай-ақ әдеттегідей отшашулардан сақ болған абзал. Өйткені өткен жылы елімізде жаңа жыл қарсаңында 15 адам сертификатталмаған отшашудан зардап шегіп ауыр жарақат алыпты. Білтені қол жетінде арақашықта жандыру керек. Отшашуларды желді күнде пайдалануға болмайды. Төтенше жағдай мамандары мерекелік дастарханға отырмас бұрын пеш тоқсымдарды дұрыстап тексеру керектігін де айтты. Өйткені бір ғана Нұрсұлтанның өзінде жылыту маусымы басталғаннан бері 11 адамға ыстиып уланған, оның 8-і бала. Сондықтан төтеншеліктер балаларды үйді жалғыз қалдырмау керектігін айтады. Алайда жаңа жыл қарсаңында азаматтар тек ыстың иісінен емес, ішімдіктен де көп уланады екен. Наркологтар соңғы кезде жастардың араққа әуес болып бара жатқанын алаңдаулы. Уланған кезде міндетті түрде алкоголь ол осыны күйзелісті, стрессті жоққа шығара алмайды. Ол стрессті ауырлатады. Адам міндетті түрде ертеңіне осы ертеңіне қатты уланғандықтан олар көбінесе осы бас ауырады, жүрегі айнейді, құсады. Ал күйзеліске түскен адам міндетті түрде үйді жанжал шығарып, соңы полиция бөлімшесінде аяқталып та жатады. Ішкі істер министрлігінің мәлімдеуінше қылмыстардың 80%-ын адам мас күйінде жасайды екен. Әсіресе отбасылық ұрыс-керіс көбейіп, басқа да қылмыс түрлері артатын көрінеді. Статистикаға тоқталатын болсақ, өткен жылы жаңа жылда мерекелік күндері 30 желтоқсан мен 2 қаңтар аралығында 2113 қылмыс тіркелген. Ал биыл мысалы кешегі мынау өткен 4 күн, желтоқсанның 20-сы мен 23-ші күні 4 тәуліктің ішінде 1681 қылмыс. Биыл полицейлердің жұмысы сәл жеңілдей түспек. Өйткені кей аймақтарда көршісіне көп адам жиналғандығы туралы хабарлаған адамдарға ақшалай сыйақы да берілмек. Ал бүгін Алматы қаласының бас санитария дәрігері мерекелік дастарханға қонақ шақырып, 10-нан артық адам жинағандарға айыппұл салынатынын айтты. Оған қоса жаңа жылдың бас кейіпкері аяз атаны да үйге кіргізуге тыйым салынады. Гүлнәс Сайлауқызы, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұр-Сұлтан. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информ бюро, ақиқатын айтайық.